Қазақстанда алғашқы мәрте жоғары оқу орындары емтихандарды онлайн түрде қабылдамақ. Алайда түлектерден әдістемелік білімді талап ететін техникалық университеттер сынақты қалай өткізетіндерін түсіне алатын емес. Толығырақ тілші тарқатсын. Илья Смайлов Қарағанды политехникалық колледжінде машина жасау мамандығы бойынша оқып, диплом қорғауға дайындалуда. Алайда қазір ол оқытушыға өз сызбаларын әкеле алмайды, тек онлайн режимде сөйлесуге тура келіпті. Бірақ Илья, бұл жағдай айтарлықтай қиындық тудырған жоқ дейді. Бүгінде дипломы аяқталуға жақын. Дистанционно писать экзамен намного легче. Қашықтықтан емтихан тапсыру жеңілге түседі деп ойлаймын. Себебі оқу орнында оқытушылардың қадағалауы алаңдатып, жандағы басқа студенттер ойынды бұзады. Ал үйде жалғыз өзің тыныштықта отырып, тапсырған жеңілдірек сияқты менің ойымша. Дегенмен бәрі бірдей жақсы жақтарын көре алмауда, тіпті алматылық үш жоғары оқу орындарының оқушылары президентке үндеу жазыпты. Олар интернет сапасы деп шағымдануда. Ал егер үзіліс болса, барлық емтихан зая кетпек. Кейбіреулерде интернет немесе веб-камера, микрофон жоқ. Ал Қарағанды медицина университетінде өздерінде сенімді. Себебі мұнда өткен семестрде студенттерді аттестациялау үшін ақпараттық платформа дайындалған. Қазір сол тәжірибе пайдаға асып, белсенді қолданылуда. Оқытушылар да онымен шұғыл түрде жұмыс істеуге үйренген. Им дается конкретный клинический случай. Оларға нақты клиникалық жағдай, пациенттің ауру тарихы беріледі. Олар шешім қабылдауға, ем тағайындауға, қандай да бір жолмен пациентке диагноз қоюға тиіс. Яғни іс жүзінде олар хирургтармен бірге маңызды жұмысты орындайды. Олар да клиникалық ойлауды үйренулері қажет. Бүгінде практикалық жұмыстармен қиындықтар туда, десе де резиденттерге пайдасы зор. Себебі олар ауруханалардағы жұмыстарынан босатылған жоқ, провизорлық ауруханаларда да еңбек етіп жүр. Сондықтан олар алған білімдерін еңбекте көрсетпек. Бүгінде студенттерге үш нұсқа ұсынылады. Семестрде бар балдар бойынша қорытынды жасайды, немесе емтихандарды онлайн тапсыру, не болмаса карантиннің аяқталуын күтіп және әдеттегідей емтихан тапсыру. Аян Алматұлы, Ирина Нинашева, Равиль Валиев, 5-ші арна.